Қыстағы ең танымал ойындардың бірі коньки тебу. Тәуе білесің ме коньки? Білмеймін. Өкінішке қарай. Біріншіден, коньки тебу бұлшық еттерді созып, жаттықтырады. Мұз айдында небәрі 1 сағат коньки тебу бірнеше сағат бойы жүгіргенмен бірдей калорияны жояды екен. Керемет мүмкіндік бұл, иә? Жүгіріп жүргенше коньки теуіп, бәрі қызық болады, иә? Тез арықтайсыздар. Иә. Жалпы көптеген танымал фигуристер бала кезінде өте әлсіз болғандықтан, денсаулықтарын нығайту үшін мәнерлеп сырғанаумен айналысқан. Коньки тебу баланың денесін тік ұстап, тыныс алу жүйесін реттеуге көмектеседі. Әсіресе өтпелі кезеңдерде жүйелі түрде коньки тебу баланың өзіне деген сенімін күшейтеді екен. Бірақ алғаш конькиге тұрып жатқан жан болсаңыз, нұсқаушымен коньки тебе алатын адаммен бірге үйреніңіз, себебі жаңадан бастаған жандар жарақаттан қашып құтыла алмайды. Және құлайтыныңыз да, жарақат алуыңыз да мүмкін. Мұз бетінде еркін сырғанауды үйрену үшін алдымен жақсы коньки таңдай білу керек. Коньки теуіп үйрену жас талғамайды. Бұл үлкенге де, кішіге де ортақ ыңғайлы спорт түрі. Қайырлы таң көрермендер, қазір қыс мезгілі, шаңғы, коньки тебу, шана ойнау бәрімізге қызық. Бірақ мен сияқты шаңғы тебе алмайтын, коньки тебе алмайтын адамдар бұған үнемі қызық жүреді. Сондықтан мен бүгін коньки тебу үшін мұз алаңына келдім және маған коньки тебуді тренер Бағдат Тайырұлы көмектеседі. Сәлеметсіз бе, Бағдат Тайырұлы? Мен бір күнде осы конькиді үйрене аламын ба? Қалай ойлайсыз? Көреміз, үйреніп көреміз. Ендеше бастап, ары қаратай жалғастырып көрейік. Көрермендер, сіздер қалыс қалай бізді қарап отырыңыздар. Қорқа-қорқа мұзға шықтық. Сонымен бірінші ереже. Бірінші үйренгенде тізеңізді кішкене бөгіп, кішкене бөгіп тізеңізді. Сосын аяғыңызды үшбұрыш қылдыңыз. Шырша ретінде. Шырша ретінде жайлап басып, жайлап итеріп. Жоқ, мен тізем бүге алмай жатырмын. Жоқ, тізе бүгу үшін ол деген артқа құлап қалмау үшін, я болмаса алға құлап қалмау үшін. Оң аяқпен кішкене қаттырақ итерсеңіз. Асықпаңыз. Мұнда ең бастысы қорықпау. Осылай мінекей. Жалпы жақсы үйреніп келатсыз. Жалпы адамға үйренуге мүлде білмейтін адамға, иә? Үйренуге қанша уақыт кетеді? Солай айтып Адамның өзіне байланысты, ол деген адамның талпынысы бар болса, бір аптаның ішінде үйретуге болады. Жалпы үлкендер мен кішілердің арасында үйрену жағынан айырмашылық бар ма? Айырмашылық бар. Қайсы тез үйренеді? Кішкентай балдар тез үйренеді. Иә, жаттықтырушы айтқан әдістерін бірден үйрене алмадым. Аяқты кезек-кезек алмастыру қиынға соқты. Оң аяқпен итеріп бара тұрғанда сол аяқ алға кетеді ғой. Иә. Сол itергенде аяқты қойып аласыз да қасына, екінші аяғыңызбен итересіз. Сосын аяғыңызды қайтып қоясыз. Солай ауыстырып. Шамалы құлап қалатын сияқтымын, бірақ барлық ережелерді орындап жатырмын. Біз бастағалы 15 минуттай уақыт өтті. Енді ары қаратай тағы көрейік. Қанша уақытта үйренесіңді. Мәнерлеп сырғанауға келгенде адам өзіне шынтаққа, я болмаса тізеге қапсырма байлау керек. Құлағанда, я болмаса жарақат қатты алып қалмау үшін. Өйткені шынтақ пен тіземіз ол деген сүйектен тұрады. Сол құлағанда қатты жарақат алмау үшін сол қапсырмаларды киюге міндетті. Қандай киім киіп келген дұрыс? Негізі трико, я болмаса андай спорттық киімдерін кисеңіз жақсы болар еді. Одан кейін ескеретін нәрсе, енді адам бірінші рет мұзға шыққасын, коньки кигесін, ол енді құлау міндетті түрде құлайды. Сосын құлағанда ең бастысы артқа құлап қалмауға, өйткені артқа құласаң өте қауіпті. Ең бастысы құлағанда, алға қарай құлағанда, алақанға құлау керек. Я болмаса қапсырма болғанда, шынтақпен қоса тіреп. Бағдаттың айтқандарын ескеріп, енді мен жалғыз өзім жүріп көрейін. Ережелерді сақтай аламын ба, жүре аламын ба? Қазір енді бірге көреміз. Жаттықтырушының айтқан әдістерін ескеруге тырысқанмен қорқыныш басым болды. Бір сағатта бірден теуіп кету мүмкін болмады. Құлап талдым. Дегенмен бойдағы үрейді жеңсек, коньки тебу оңайға түсетіні сөзсіз. Бәрі тек өзімізге байланысты. Мажан Нүсіпбек, Әсет Нұрғалиев, Сапар Ғабжалелов, арнайы қайырлы таң үшін.